Степногорск қаласында маслихаттардың құрылғанына 30 жыл толуына арналған волейболдан турнир өтті. Жарысқа әртүрлі деңгейдегі депутаттардан құралған 6 команда қатысты. Турнирде 60-қа жоқ ойыншы қатысты. Спорттық шара негізінен салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған деп атап өтті ұйымдастырушылар. Участвует 6 команд. 6 команда қатысып жатыр. Бұлар облыстық маслихаттың командасы. Зеренді аудандық Степногорск қаласы маслихатының, Степногорск қаласы активінің командалары. Степногорск қаласы әкімі аппаратының командасы және Степногорск өңірінің кенттері мен ауылдары әкімдерінің құрама командасы өзара бақ сынауда. Қатысушылар арасында 8-ші шақырымда Степногорск қалалық маслихатының ең жас халық таңдаулысы Александр Накошный да бар. Депутаттың айтуынша, бұл оның алғашқы сайлануы. Сонымен қатар осындай сайыс барысында әріптестермен жүздескеніне қуанышты екенін жеткізді. Сегодня съехались, действительно нас поддержали. Бізді аудандық облыстық депутаттар бірге жиналып қолдап отыр. Бүгін өте маңызды оқиға. Депутаттар біздің еліміз үшін өте маңызды рөл атқарады. Бұл билік пен халық арасындағы байланыс көпірі іспеттес. Себебі ол халықты естиді, көмектеседі. Халықпен бірге Қазақстанның болашағын қалыптастырады. Барлық депутаттарды осы мерекемен құттықтай отырып, мықты денсаулық, төзімділік пен ұзақ өмір, елімізге бейбіт өмір тілеймін. Турнир барысында бірнеше жеңімпаз анықталды. Барлық кездесулердің қорытындысы бойынша бірінші орынды облыстық маслихат командасы иеленді. Степногорск қаласының активіне екінші және Степногорск қалалық маслихаттарының депутаттары үшінші орынға табан тіреді. Нұрсәуле Мұрат, Қайырбек Төлегенов, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.